Сәлем, достар! Сіздермен бірге Көмелу. Бүгін біз сіздермен бірге Гренни ойын ойнайтын боламыз. Гренни түрі, Греннидің хард түрі, және оны біз бір күннің ішінде ойнауға тырысамыз. Ал кеттік. Бірінші күн. Негізі хард түрі кішкене қиындау, новичоктарға вообще қиын. Ең басында енді easy-ден бастаған дұрыс, мен өз басым солай бастадым. Так, тұрып жатырмыз. Гренни дейтін қорқынышты әже, білмегендерге. Есікті ашайық. Мынандай үй бар, мынау екінші этажы. Так, есікті жабамыз. Тартпаларды ашып қарайық. Тартпаның ішінде ештеңе жоқ. Батарея бар екен, алайық. Обязательно жер шықырлайды. Ол тарс дүрс деген жердің бәріне ол жүгіріп келеді обязательно. Білмегендерге айтып жатырмын. Так, бұны алып, біз төменге түсеміз. Төменде подвал бар. Сол подвалдың ішінде машина бар. Сол машинаның ішіне, мынау машинаның ішіндегі заттар. Мен көбіне заттардың бәрін осы жерге жинаймын. Жер тарс етеді қазір. Гренни шауып келеді. Так, Гренни, келе ғой, келе ғой, Гренни, кел! Әні, келе жатыр ол. Және қақпан құрады. Ол қақпанға түсіп қалсаң, оны тезірек ашу керек болады. Оны тезірек ашпасаң, Гренни сені өлтіріп тастайды. Тек қана 5 күн береді. Сол 5 күннің ішінде ұтып кетуің керек, қашып құтылу керек. Так, мына тартпаны ашамыз. Мына тартпада бір темір нәрсе бар, атын білмеймін енді. Так, кеттік ары қарай. Жаңағы жинайтын жерімізге жинайық, жинайтын жерімізге жинайық. Гренни мына жақта жүр екен. Өзімше лақтырып қарайын. А, жоқ, лақтырылмас. Жақсы, жүре берейік. Келесі. Так, келесі заттарды іздеу керек. Так, бұрынғы версиясында үш этажда болды. Қазіргі версиясында Греннидің үйі төрт этажда. Жоғарыда бүйенің комнатасы бар. Мына жақта ашайық. Мына жақта дым жоқ екен. Так, келесі заттарды іздеуіміз керек. Гренниді, менің тәсілім — Гренниді алдау. Көбіне Гренниді алдап жүремін, сондықтан сендерге де солай совет беремін, кеңес беремін қазақша айтқанда. Так, мына жерге тарс етіп лақтырайық. Гренни келу керек. Гренниді алаңдатып, өзіміз қалған нәрселерді іздей беруіміз керек. Гренни бізді көріп қалмау керек, главное. Так, жақсы, біз келесі нәрселерді іздей берейік. Одан да жүреміз. Осы жер маған негізі қиын жүргенде, тұрып қала беремін. Мына жерде қышқаш болу керек, жоқ екен. Өтейік жайлап, шиқылдатпай, тарсылдатпай. Мында не бар? О, қышқаш бар. Қышқашты алып алайық. Қышқашты алып, біз үшінші этажға баруымыз керек. Үшінші этажда камерасы бар бір бөлме бар. Так, мына жерде тарсылдады. Осы жерден Гренниді күтеміз. Камерасы бар бөлме, әні, көріп тұрғандар. Гренниді күтейік осы жерден. Гренни келу керек. Қорқынышты әже, бабуля Гренни ханым. Өйстіп біз төменге түсіп кетеміз. Мына жақта ештеңе жоқ екен. Есікті ашып, тез тез кетіп қалуымыз керек. Так, кеттік, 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 кеттік. Тығылайық тездетіп. Қарайық, Гренни бар ма? Гренни жоқ. Тағы бір жер бар бізде, құдықтың қасы. Мен өзім құдықтың қасы деп айтамын. Так, о, мына жерде құдықтың айналдыратын бір бөлігі бар екен. Гренни жоқ, жүре берейік. Так, осы бір шиқырлаған дауысқа мен жаман жыным келді. Так, жүрейік, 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 жүрейік. Мына жерде де бірдеңе болу керек. О, қарбыз бар, ашайық. Құдықтың бөлігін салып, құдықты ашамыз, құдықты айналдырамыз. Құдықтың ішінде шелек болады. Сол шелектің ішіне бірдеңе шығу керек. Гренниді қарап тұрайық, келіп қалмасын. Ол да келіп қалады кей кезде. О, балта бар. Балтамызды алып алайық. Балтамызды алып, төменге түсейік. Так, осы жерге мен балтамды тастап кетейін. Ана қарбызды жаруымыз керек. Қарбызды аламыз, ана домалақтың ішіне саламыз. Аламыз. Не бар екен? О, плейхаустың кілті. Плейхаустың кілті. Ашайық. Тарс етеді қазір, Гренни келеді. Гренниді күте тұрайық кішкене. Гренни келсін. А то қазір шығып кетіп, бізді өлтіріп тастар. Так, Гренни, кел. О, келатыр. Міне, Гренни деген осындай қорқынышты әже. Есікті ашып жауып, өзімше ойнаймын. Ол бірақ жарым әже, оны байқамайды. Потому что ол жарым әже. Так. Кет, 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 Гренни, кет тез. Мен барып басқа заттарымды алып, тез тез үйден қашып кетейін. Жоқ, кеткісі келмейді. Біз оны алаңдатайық, бері қарай келтіруіміз керекпіз. Жоқ, бері қарай, бері қарай. Себебі ана жаққа қақпан құрса, мен қазір шыға алмай қаламын. Гренни бері қарай шауып келатыр. Көрдіңдер, қандай Гренни тез жүреді. Хард түрінде өте тез жүреді енді. Өзім енді экстрим түрін ойнап көрген жоқпын, шыны керек. Экстрим түрінде кішкене қорқынышты маған. Себебі күштетіп ойнап кетесің да, алдыңнан шауып келеді. Білмей қаласың. Қап қараңғы болады ол жерде. Греннидің күткені құттай болсын, күтейік. Так, Гренни, кет, кет, Гренни, кет, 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 кет. Гренни, кет. Жайлап жыбырлап қозғала берейік. Гренни кетіпті. Так, енді басқа мына жерді тарсылдатуымыз керек. Енді өттік, балтаны алып, біз үшінші этажға барамыз, жаңа үшінші этажға. Так, қазір көресіңдер, қалай жүреміз. Үшінші этажға барып, біздер ағашпен жабылған есік тұрады. Сонымен балғаны қағып, балғамен қағып, біздер ашып алуымыз керек есікті. Шиқылдайды. Так, мына жерден қытырлайды қазір. Гренни кетқан болар. Так, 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 так. Міне, міне, міне есік. Мынаны ашамыз. Оны мына жерге саламыз. Қысылдаймыз. Гренни төменге келеді. Так, мына тартпада, о, шестеренка бар екен. Шестеренканы аламыз. Шестеренканы аламыз, аламыз. Гренниді тағы да алаңдатамыз. Менің негізгі целім, мақсатым дейін, осы Гренниді алаңдатып, өзім басқа жаққа жүгіре беремін. Көбіне сөйтемін мен. Так, Гренни келді, тағы төменге түсіп кетеміз. Шестеренканы апарып, шестеренканы апарамыз. Құдығы бар жаққа. Мына жақпен тереземен де кіріп кетуге болады. Так, біреуін мында шестеренканы саламыз. Жайлап қана өтіп кетеміз. Себебі Гренни келіп қалуы мүмкін. Так, тағы да алаңдатамыз, келсін. Ал біз оған дейін басқа жақтан заттарды іздей берейік. Так, кеттік, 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 кеттік. Дук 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 дук. А, машинаның заттарын жинай берейік біздер. Машинаның затын жинап, батарея, міне, төменде подвал бар. Сол подвалға машинаның заттарын жинаймыз. Міне, машинаның алдында осы батареяны салатын жері бар. Так, мынаның ішінде де бірдеңе жоқ екен. Так, мынаны аламыз. Шоткан, шоткан. А, Гренниді мынаның ішіне қамап тастауға болады. Осының ішіне қамап тастайық, кстати. Мынаны алып тарсылдатқанда, Гренни мына жаққа шауып келеді. Ал біз оның ішінде, машинаның ішіне тығылып қаламыз. Гренни келатыр. О, тарсылдады. Так, мынаны алып, тағы да тарсылдатуымыз керек, себебі ол ана жаққа келіп қалады қазір. Машинаның ішіне тығылып қалайық. Кетқан бар Гренни. Келатыр, келатыр. Так, үн, дауыс шықпай қалады қазір. Дауыс шықпағанда, біз шыға қоямыз. Так, жабамыз есікті. Бу шығарамыз. Обязательно бу шығарамыз. Греннидің 30 секундқа өліп қалғанын күтейік. Күтейік, күтейік. Қазір төбеге 30 секундқа өліп қалды деген шығу керек. Шықты. Кеттік, енді келесі заттарды іздей берейік. Мына шкафтың ішінде не бар екен? А, специальный кілт, жаңа төртінші этажға баратын. Мында шестеренка. О, мында бүйенің еті бар. Так, біз бүйенің комнатына барамыз. Яғни төртінші этажға. Төртінші этаж. Есікті ашамыз бүйенің. Так, одан кейін біз мынаумен, қышқашпен барып, мынаны алып алайық. Негізі балтамен ана жерге камераны жауып тастау керек, бірақ кілтен қалдық біз. Сейфтің кілті алып алайық. Бұл жерде шуруптарын алып тастауға болады, мынау ашылып кетеді. Так, кеттік, төменге түсуіміз керек. Гренниді күтейік, Гренни келсін. 30 секунд болған болар. Так, Гренни, Гренниді келген күтеміз, Гренниді күтеміз, Гренниді. Гренни, кел! Келатыр, келді. Так, біз төменге барып, сейфтің кілтін ашамыз. Кілтпен ішінде не бар екенін көреміз. Так, міне, сейф аштық. Ол машинаның кілті. Төменге барамыз. Так, машинаның артын ашамыз. Ой, Мастер Кей, Мастер Кей бізге керек емес. Гренниді тағы да қамап тастайық. Так, Гренниді алып, тағы да қамайық мынаның ішіне. Қамалса, қамалады, қамалмаса, қалады. Гренни жатыр. Так, ішіне қамаймыз. Кетіп жіберейік. Ол жерге қамала ма, қамалмай ма, белгісіз енді. Мынаның ішіне кіріп, құттай күте тұрайық. Может, Гренни қамалмай шығып кетсе тарс етіп. Так, ішінде күтейік Гренниді. О, жоқ, Гренни тарс етіп шығып келатыр. Біз оны алаңдатуымыз керек. Біз мынаны алып, мына жаққа лақтырып жіберуіміз керек. Так, Гренни қазір осы жаққа келеді. Келгесін біз өзіміз басқа заттарды іздей береміз. Келді Гренни. Ал пока, Гренни, біз басқа заттарымызды іздей береміз. Так, Гренниді алаңдатуымыз керекпіз. Біз Гренниді бері қарай шақыруымыз керек. Так, Гренни келер ме екен, келмес пе екен ана жаққа? Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Гренни жоқ. Гренни ол дейтін төменге кетіп жатыр. Гренниді біз алаңдатуымыз керек. Алаңдатып, ана жаққа баруымыз керекпіз. Кухня жаққа қарай бассақ. Гренниді алаңдатайық біз. Так, мына жаққа барып, мына жерден құлатып жіберейік. Гренни осы жаққа келсін. Так, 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 так. Мына жаққа қақпаны тастап кетті ол деген. Гренниін қоймайды. Так, мына жақтан шестеренканы алып алайық біз. Шестеренканы алып алып, құдық жаққа кетейік. Жүгір, жүгір, жүгір. Құдық жаққа кетіп, мына үйдің ішінен екінші шестеренканы салайық. Так, салдық. Ішінен, о, арбалеттің кілті шықты. Арбалет деген зат бар, білмегендерге айтайын. Арбалетпен Гренни өлтірсең, 30 секундқа өліп қалады тағы да. Немесе оқпен де өлтіруге болады, бірақ енді өзім ешқашан оқпен өлтіріп көрген жоқпын, шынын айтайын. Көбіне арбалетпен өлтіремін. Арбалет өзіме ыңғайлы да, оқтың заттарын қайта қайта жинап отырудың орнына. Так, кеттік. Арбалеттің кілтін алдық. Арбалетке баруымыз керек біз, шкафына. Так, ол үшін мына жерден төмен қарай түсем, төмен қарай жүреміз, төмен қарай жүреміз. Так, жоғарыға көтерілуіміз керек. Так, осы жерде арбалеттің кілті бар, ой, шкафы бар. Так, аштық, тарс ету керек. Так, Гренни келеді. Греннидің келгенін күтеміз. Гренни обязательно шауып келеді. Кел, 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 Гренни, кел, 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 кел. Эй. Кел, Гренни! О, Гренни келатыр. Так, арбалетпен бір саламыз. Келесі арбалеттің тағы бір оғын алайық. Онымен алып алып, біз қазір айтамын, осылай жүреміз. Жүргеннен кейін мына бір жерде шуруп тұр. Шуруппен атып, шурупты түсіруіміз керек. Тақ дейміз. Шуруп түсті. Жарайды, бірінші мына арбалеттің оғымен бірге алып алайын да, мына лақтырып жіберейін ыңғайлы болу үшін. Немесе Гренниді күтуге де болады. Так, лақтырамыз, әншейін лақтырамыз. Гренни, ой, Гренниді алаңдату үшін мына жаққа келу керек. Ол осы жаққа келгеннен кейін біз арбалетпен өлтіріп тастаймыз оны обязательно. Гренни келген күтейік. Гренни жатыр ма екен? Тарс тарс етіп кетқан болар ол да. Так, Гренни, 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 кел, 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 кел. О, келатыр. Арбалетпен енді оны өлтіріп салуымыз керек. А, жақсы, өлтірмей ақ қояйық. Бірінші мына немізді алып алайық, шубымызды. Шубпен алып алып, оны ана жаққа алаңдатып жібердік ана шиқылдағаннан. Енді мына жақтан жүріп шуруппен біз ашып алуымыз керек. Міне, шуруп, шуруппен ашып аламыз. Так, жақсы, тарсылдады ғой. Жерге тастап кетейік. Падлок кейді артынан да алуға болады. Так, Гренни келсін. Арбалетімізді дайындап қояйық. Тақ дейік, ал кеттік. Так, кеттік, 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 кеттік. 30 секундқа өліп қалды. Кухняға кіреміз. Кухнядан, әрине, бүйенің етін аламыз. Бүйенің етін алып, бүйенің комнатына барамыз. Жаңағы бүйенің комнатында бүйе отыр, білесіздер. И так, ол бізді шағып алмау керек. Шағып алса, біз келесі күнге алып қоямыз. Так, міне, бүйенің бөлмесі. Ана бүйе отыр. Мына тарелкаға бүйенің тамағын саламыз. Ол ана жаққа жүгіреді. Біз сол уақытта жанталасып мына шкафтың ішіндегі затты аламыз. Жүгір, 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 жүгір. Бүйе өлтіріп тастаса, бітті. Так, өттік ана жақтан. Енді мына жақпен тағы да Гренниді алаңдатамыз. Гренни мына жаққа келу керек. Гренни, кел, кел, Гренни. Лақтырып жібереміз. Гренни келді. Так, біз кетеміз, төменге түсеміз. Так, машинаның тағы бір заты лақтырып, біз арбалетті алып алуымыз керек немесе кілтті. Жарайды, кілтті алып алайық. Ол кілт бізге воротаны ашуға керек болады. Воротаның ар жағы жабық келіп тұр. Гренниді алаңдатайық. Арбалеттің оғын алып, Гренниді өлтіруіміз керек біз. Так, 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 былай өлтіре алмаймыз Гренниді қазір. Былай өтсін. Мә саған, Гренни. Ендігі машинаның заттарын жайлап жинауымыз керек негізі. Бірақ мына жақта тағы бір заттар болу керек Гренни машинаның. О, мына зат. Бұның аты не, білмеймін. Ақ бір бәле әйтеуір. Так, оны алып, подвалға барамыз. Подвалға барып, біз заттарды лақтырып, жайлап жинай берейік Гренни тірілгенше. Так, мына темір де керек болады бізге, лақтыра салайық. Так, қазір Гренни оянып кетеді. Оянды. Оянғанда, оянған жоқ енді, басқа тірлік кетті ғой. Так, жоқ, Гренни, Гренни келе жатыр бізге. Рулетпен тақ етеміз. Так, енді кілтті алып алайық. Кілтті алып алып, тағы да лақтырамыз ана жаққа. Мына жерде газлайн жатыр. Газлайн деген орысша бензин шығар енді, аудармасын точно білмеймін. Газлайнды алайық. Так, лақтырамыз тағы да оны да. Так, Гренни келгенше, тірілгенше тағы күтейік. Гренниді тағы бір өлтіріп, ана жердегі тағы бір темір зат бар, соны алып алу керек. тездетуіміз керек. Уху. Гренни келе жатыр. Мә саған, Гренни. Так. Енді машинаның заттарының барлығы жиналды мына жаққа. Енді соның бәрін біз алып бензин құямыз міне. Бәрін алып машинаның заттарын, құралдарын бәрін құрастыруымыз керек. Содан кейін біз машинамен алып тіке қашып кете аламыз. Так, мына бір бәлені алайық, мына жаққа салайық. Одан кейін не бар екен? Так, мына бір құдақандай бір нәрсе бар. Spark plug дей ма бірдеңе. Так. Гренни келатқан болар. Гренни оны тарс еткенге шауып келеді сразу. Так, Греннидің кетенін күте тұрайық кішкене. Гренни кет, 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 кет. Кет, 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 кет. Гренни кетіп бара жатыр. Ал біз қалғанын құрастыра береміз. Так, мында саламыз. Так, темір болу керек. Темір қайда? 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 А, мына жерде бірдеңе жалтырап жатыр. Жайлап алайын. Уф, алдым. Так, енді мына жалтыраған бірдеңені алып тастауымыз керек. Алу керек па, әлде салу керек па, бір нәрсе әйтеуір. Ендігі гараждың кілті. Так, біз мында Гренниді енді қамай алмаймыз, себебі Гренни оны сындырып кетті. Гараждың кілтін алып алуымыз керек те, тезірек етіп мынаны ашып жіберуіміз керек. Қазір Гренни шауып келеді. Гренни шауып келеді. Шауып келеді уже. Уже шауып келеді. Менің осы бір сұрақ осы қызықтырады мені. Осы жерде Гренни әйнектен қалай мені көрмей қалады? Көріп өлтіріп тастау керек, бірақ ол көрмей қалады, қараңыздар. Көрмей қалып басады. Жалпы көріп өлтіріп тастау керек негізі, но осы жері бір түсініксіз. Потому что Гренни жарым әже. Так, кеттік, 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 кеттік. Гренни кет. Жайлап кетіп жатыр. Так. Жақсы, давай. Біз кілтті алуымыз керек. Гренни тағы шауып келеді қазір. Ал, все. Біз енді кеттік. Гренни бізді алар ма екен? Үшін жанталасып тездетіп керек. Ал, Гренни пока. Осымен, достар, бізде бітті. Гренниді біз бір күннің ішінде ұтып қашып кете алдық. Ұнаса лайк басыңыздар. Сіздермен бірге Кумелу болған. Сау болыңыздар.